Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен. Арамызда Абылай ханның қанша ұрпағы жүр? Абылай ханның өмірбаянына қандай толықтырулар керек? Абылайдың портреттік образы өзіне қаншалықты ұқсайды? Қанды қазіргі ұрпағы тани ма деген сауалдарға бүгін біз жауап іздеп көрмекпіз. Арма ардақтағайын, тек әуелі кіріспе сюжеттен бастайық. Әдеттегідей назарымызды экранға аударсақ. Қазақта атаңызға айналған хан би батырлар баршылық, ал соның ішінде Абылай ханның орны бөлек шоқтығыдары. Бұл әсірелеп айтқандық емес, ақиқат шындық. Азан шақырған есімі Әбілмансұр болатын. 15 жасында арғатасы Абылайдың атымен атой салып жауға шапқан оның есімі тарихта Абылай болып қалды. Ел көзіне ерте түскен Абылай хан 1771 жылы орта жүзге хан сайланғанымен дарынды дипломат, қайсар қолбасшыны, бақталас мемлекеттер де тұтас 300-дің халқы бүкіл қазақ ордасының ханы деп мойындады. Таныды. Өйткен ол патша үкіметтің ыңғайына жүрмеді, елінің еркіндігін, бостандығын қорғай білді. Орыс пен Қытайдың ортасында екеуіне де алдырмай, алғыр да ақылды саясат жүргізді. Оның тұсында қазақ жерінің аумағы кеңейіп, іргесі бекіді. Елдің бүтіндігі мен жердің тұтастығын сақтаған даңқты Абылай ханның туғанына биыл 300 жыл. Батыр бабамыздың есімімен ұлт үшін еткен еңбегін әйгілеу және оны тереңірек зерделеу бүгінгі ұрпақтың міндеті. Арда туған Абылай ханға 300 жыл аталатын бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы қонағын ортамызға шақырайық. Қарсы алыңыздар, Мұхаммедия Ахмет Төре Мырза біздің алғашқы қонағымыз. Қош келдіңіз аға студиямызға. Төрлетіңіз. Бүгін өзіңізді Абылай ханның ұрпағы ретінде шақырып отырмыз. Нешінші ұрпағы боласыздар? Шежіре бойынша менің әкем Абылайдың Сығай деген ұлын, Сығайдан Ахан, Аханнан Нұрмахан, Нұрмаханнан Ахмет Төре. Ахмет туым. Екінші әйелі Атығай қарауыл қызынан Алтай елдің Атығай. Жалпы Абылайдың 12 әйелі болған деген бар. Әкемнен естуім жалпы Файзулла Ұрмұжып деген 94-те қазір тірі Құмкент совхозында тұрады. Осы ұзақ ауданда бүкіл Кенесарының ұрпақтары. Ол кісі қазір көзі тірі шежіренің бәрін тасқа басқандай қылып жазған. Көрінгеннің қолында кетті кейбіреуі. Қартайған кісінің қисса айтып жазды. Сондайлар болды. Ол кісі Кенесарының тікелей ұрпағы. Кенесары қасым қаннан тарайды. Ол Топыш деген қалмақ қызынан туады. Сол Кенесары Наурызбай Есенгелді Саржан Қоқан хандығының қолынан қаза тапқан. Соның әбіш інісі бар. Соның ұлы, оның ұлынан менің шешем тарайды. Сонда мен Абылайға алтата арқылы барып қосыламын. Ғажап. Сол 300 жылдықты менің қазір жасыма бөлсе, мен 6-шы мен 7-ші болым керек. Бір ғажабы, бабаларымыздың бәрі 60-тан асқаннан кейін туып отырған. Мен әкемнің 63-інде тудым, шешемнің 47 жасында. Сонда тарихи қысылу интервал. Егер бәрі жас 20 жасында туа берсе, ұзарап 8-ші ұрпаққа да кетіп қалар еді. Кеңес үкімет тұсында ханның тұқымдарына байланысты әртүрлі қысым жасалған тарих білдіреді. Әкемнің ғана Троцкий деп аталған ауызынан есіп қашып пішіп жүргендігін айтып отырсам, ол бір мәйда шида сияқты. Кенесары қазақтың кең даласын қорғайым деп 10 жыл аттан түспей, анау батыстан Алатауға шейін барғанда ат үстінен түспей жүріп, мына жерді қорғап, орыстың пулеметі мен пушкасына бір түнде шабуыл жасап кіріп кеткен. Соны орыстар степной бунтарь, бандит деп ат қойса, біз солардың жазғанын ала салуымыз керек емес. Кенесара деп жазды. Кенесара деп жазды. Одан туған Сыздық ұрпағының әбіл деген ағам менің қолымда жерленді, өзім жерледім. Жазғанда жатыр. Сол Сыздықты тарихта Садық деп те жазды. Сыддик деп жазды. Сыдық деп жазды. Сидик деп те жазды. Мен Иван Грозныйды, Иван Грязный деп жазсам мені атар еді. А біздің тарихымыз, мына шежірелеріміз бәрі жучи мучи. Сондықтан тарихты орыс орфографиясымен емес, орыс литерациясымен емес, қазақтың әріпімен қалай дыбысталды, солай жазу керек. Сондықтан Абылайлар көп болған. Абылай деген ат көп толып жатыр. Қасым да толып жатыр. Қаншенгел деп туған, Қасым ханның қасқа жолы, ол басқа Қасым. Соның бәрін қай Қасым екенін, Касим ба, Қасым ба, орыстар ойына келген жазды, соны көшіріп алып, орыс тарихынан жазған тарихшыларға өкпен бар. Ол менің бабаларымның атын орысша айтсам, искажение истории.
тарихты болмалау. Қазақша транслитерациямен жаза алмайтын адамдар тарихқа жоламау керек дейміз. Жақсы. Қош емес көрсетіп отырсыз, иә, көрінеді. Мен Абылай ханның тікелей ұрпақтарынан бастап отырмыз, бірақ енді Абылай хан барлығымызға қазаққа ортақ тұлға, біздің ортақ атамыз, иә. Бүгінгі буын Абылай хан туралы негізі нені білуі тиіс дейтін сауалды қозғай кетейік. Енді тәжірибе бойынша. Жаңа әріптесіміздің айтып отқан сөздерінің көбісі орынды. Шежіре не үшін қажет бізге? Шежіре бұл тарих үшін қажет, тарихты білу үшін қажет. Бірақ енді жаңағындай айтып отырғандай, біз шежіренің барлығысын тізбектеп жаза беретін болсақ, оның ішіне барлығысын енгізе беретін болсақ, онда шежіре менің ойымша өзінің шежірелік қасиеттен айырылып қалатын сияқты. Мына алдымыздағы тұрған Шыңғыс хан ұрпағының шежіресімен таныспын. Міне осының ішінде өздеріңіз көріп отырғандай беделді керемет тұлғалар бар. Елге еңбегі сіңген азаматтар бар деген сияқты, батырлар бар деген сияқты. Шежіреге қарап отырып кейде бір түсіп қалған жерлері бар сияқты. Мысалы, қазір менің әріптестерім бір мәселені қозғайтын шығар. Абылай, Абылайдың тұқымы, Уәли, Уәлиден тараған жағыс айтқандай Қасым хан деген сияқты. Міне осы Абылайдың Уәлиінен тағы бір үлкен ұрпақ тараған. Ол Уәлидің ұрпақтары. Уәлидің орта жылдың ханы болған деген сияқты. Одан кейін оның үлкен баласы Ғұбайдулла хан болуға тиісті болған, бірақ ол бола алмады. Менің әріптестерім мұны қазір толықтыратын шығар. Ресей үкіметінің қолына түсіп тұтқындалып, баласы Болатпен бірге Березова қаласында тұтқынға жер аударылған. Бір деректері қарағанда өзі қайтып келген, Болат жоқ деген сияқты. Ғұбайдулланың баласы майор шеніндегі Болаттың тағы да бір баласы болған. Ол Ғази деген азамат. Ғази Султан. 90-шы жылдардың басында бір зерттеулер жүріп жүрген уақытта орыс жазушысы Успенскийдің «Кочевники и русские переселенцы» деген мақаласымен таныстым. Соның ішінде кездесті Султан Ғази Валихан деген есім. Кейін Коншин дегеннің мақаласын математик Жұмаділдаев ағамыз тауып алып шетелден. Ол да сол Коншиннің ішінен Султан Ғазиға байланысты деректерді оқып, кім екен деген сұрақты қойған болатын. Міне осы тұрғыдан келіп, менің айтайын дегенім, 19-шы жыл соңына қарай Абылайдың ұрпақтары патша үкіметтің отарлау саясатына, күш көрсету саясатына қарсылық көрсетудің басқа бір жолын, интеллектуалды мен кейде сөйтіп айтамын, жолын тапқан сияқты және тоқан. Оны айтайын дегенім, жаңағы Султан Ғази, міне сондай азаматтардың бірі. Яғни біз бұл жерде Абылай хан ұрпағына қарай кетіп қалдық қазір. Негізгі тақырыпқа. Шежіреде. Менің айтайын дегенім сонда осындай бір мысалдарды толтырып тұрған болады деген сияқты. Рахмет. Жақсы. Абылайдың шындығында да биыл 300 жылдығы, бір деректерде 1711 жыл туған дейді. Бір деректерде 1713 жыл туған дейді. Бұны Ресей ғалымдары бәрі, Қытай ғалымдары бәрі айнасып жатыр ғой. Мысалы, Ресейдің 19-шы ғасырдың басындағы үлкен ғалымы Спасскийдің айтуы бойынша 13 жыл туған дейді. Енді осы жерде шежіреге байланысты, енді жалпы былай тарихшы ретінде айтатын болатын болсақ, Абылай бұл айтамыз ғой, қазақ халқының бақытына туған. Мына 18-ші ғасырдағы еліміз егемендігінен айырылып, ол егемендіктен айырылудың өзі білесіздер, елбасымыздың үнемі атап көрсететіндей экономиканы 18-ші ғасырдың басында талап дәрежесіне қоя алмай, ру-руға бөлініп, біз осы кезден Шоқанов Әлиханов, осы жерде айта кететін мәселе Шоқанов Әлиханов тікелей Абылайдың ұрпағы ғой енді. Соның Шыңғыстың баласы жаңа әбекең айтып отырғанда үлкен интеллектуалды тұлға. Біз былайша айтқанда биыл 300 жылдық мерекесінде бүкіл қазақтың қазіргі ұрпағы, мен айтар едім, Абылайдың ұрпағымыз өз. Сондықтан да әсіресе Абылайдың үлкен саясаткер, үлкен мемлекет қайраткері, сонымен бірге үлкен қолбасшылық орны, енді оның өзі туғанынан бастап, жетім сабалақтан бастап, сол өмірдің соңына дейін аттың үстінде еліміздің егемендігін қорғап қалған адам ғой. Мысалы, Абылайдың отансүйгіштігін алуымыз керек. Абылайдың кемеңгер саясаткерлігін, Абылайдың халық үшін жаңа жан пида ететіндігін, осыны біз ұрпағымызға. Жақсы, бәрекелді. Осы сәтте біз студиямызға келесі қонағымыз, мейманымызды шақырып араластырайық. Ұлытау ұлтиясы аталатын қоғамдық қордың басшысы Жұмағазы Жақып мырзаны қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз аға студиямызға. Көрледіңіз. Алғашқы бөлігімізде біз жалпы шежіреге қатысты бірлі жарым деректерге қатысты тоқталдық. Негізі енді Абылай ханның саясаткерлігі, Абылай ханның тұлғасы жөнінде не білуіміз керек дейтін сауалды қайта қоюға тиіспіз. Біздің 30 жылдың наурыз айында ашқан қоғамдық қорымыз Ұлытау ұлтиясы деп аталады. Бұл қоғамдық қордың негізгі мақсаты өзіміз алғашқысында әр облыстан келіп
өз тілектерін білдірген, осы қорды құру жөнінде ниет білдірген азаматтардың қолдауымен жаңағы қазақ тарихын зерттеп, оны салалап, зерделеу, оның ішінде қазақ хандығының басынан бастап жаңағы соны зерттеп, зерделеу мақсатын қойғанбыз. Бертінде бізден кейін осы біздің ойымызды білгенде үкімет мемлекет қатшысы Тажиннің жаңағы тапсырмасы бойынша тапсырмасы айтылды ғой телевизорда, барлық жерде, газетте. Енді аға, сізге нақты бір сауал қоя кетейікші осы тұста. Иә, мысалы Абылай ханның өміріне байланысты кейбір таласты тарихшылардың арасында да талас тудыратын мәліметтер бар, мәселен. Иә, осы қордың тарапынан жаңа зерттеу жүргізіледі дедіңіз. Қордың араласып сіздердің зерттеу жүргізуге мүмкіндіктеріңіз бар ма қазір? Қаржылық жағынан болсын, қада ресурстар жағынан болсын. Қор жаңағы біздің тарихшыларымыздың жазған еңбектерін, осы тарихқа байланысты, қазақ тарихына, қазақ хандығының тарихына байланысты еңбектерін соны қолдап шығару. Аха. Кітап ретінде мәселен, иә, баспада шығаруға. Осы жаңағы басқа да бір қажетті жағдайларда көмектесу, қол ұшын беру деген сияқты сондай мақсатты алға қойып отырмыз біз. Мінекей Қойшығара Салғарин жаңағы тарихшы ғалым ағамыз, соның «Моңғол және үш Шыңғыс» деген кітабын біз баспадан шығарып отырмыз. Алматыдан қазақ тіліндегісі шығып болды, енді орыс тіліндегісі жарық көріп жатыр. Жаңа Мұхаммеди ағамыз айтып өткен, мәселен Абылай ханның ұрпақтарына қатысты кітаптарды шығаруға мүмкіндік бар ғой. Тек қана Абылай хан емес, бүкіл айтып отырмын, 300 жылдық мерекенің аясында халқының тарихын бойынша Абылай хан болсын, басқа хандар болсын, бәрінің тарихын жазған адамдардың еңбектерін біз қолдауға даярмыз. Жақсы, бәрекелді. Машһур жүзіп жазып кеткен 30 ұл 40 қызы деген, содан тараған ұрпақтың бәрін шежіреге бір кітап қып жүйелі үшін Нұх пайғамбардың ғұмыры керек, жанның сабырлығы керек, қарынның тоқтығы керек деп. Қарын тоқ деген сөз бай болу керек. Мына кісілер қор жинап тиын тебеніне шығарып жатыр. А кейбір кісілер Абылайдың ұрпағын жинап бердінде байып жатыр. Біз келіп отырмыз Бадығұл әжеміздің арқасында. Ол кісі Шыңғыстың қызы және Абылай ханның ұрпағы, әз Тәуке ханның төртінші ұрпағы Қоңыр Құлжа. Құдайменнің баласы Абылайға Бадығұлды қосқан. Мына Шаховтың суреттерін көрдіңіздер, мынау Бадығұл әжеміз. Және жанында біздің Рахима апамыз. Рахима Халфина бірінші гильдия купецтің қызы. Бұл кісі неде осы астан Ақмолада гимназияда оқыған. Сол Сұлтан Абылаев нағашы еліне шақырғанда мектеп ашыпты. Өзінің ұлының екі бөлмесі үйі болғанда бір бөлмені мектепке берген, бір бөлмеде ұстаз Сәкен Сейфуллин тұрған. Ақмолада астанды жақсы біледі. Біздің апамыз сол Сәкен Сейфуллиннің бірінші жары болған. Ал енді күллі кітапты, әңгімені бәрін жазып берген, кезінде кездескен бәрін мыңда мың рахмет ғалым Жайық Бектуров. Бәріне тәубе, біз жеттік, өсіп өніп жатырмыз. Жағдай бар, айтайын дегенім. Кеңес уақытында не көрді ұрпақтар? Менің нағашы әжемнің бұл жаңа Халфина Рахима алты ағай болды. Ғалиақпар әкесі төрт үйін алып қойды. Бір үйді қазір міне кімнің ескерткіші тұр? Абай біздің бабамыздың. Сол парламенттің тұрған үй менің бір бабамның үйі. Бір бабамның үйінде Мұхтар Әуезовтің кітапханасы. Сол біз қанша жазып жатырмыз, қанша айтып жатырмыз. Прибалтикада қайтарып жатыр. Сосын Ресейде беріп жатыр дейді. Бабаларымыздың сыйлап Абылай ханның ұрпағы, әз Тәуке ханның ұрпағы әділдік болуға тиісті. Сол мүлікті мүмкіншілік болса бергендері қайтарғандары дұрыс. Рахмет сіздерге. Жақсы, көп рахмет. Көп рахмет. Енді Абылай туралы айтқанда, Абылайдың жаңа кемеңгер хан, мықты батыр болғанын тарихтан бәріміз білеміз. Білмейтін қазақ жоқ. А бүгінгі әңгімеміз Абылайдың тағы да жетіспей жатқан жерлерін толықтыру туралы болып отыр. Сонда мына Абылайдың адамгершілік қасиеті туралы айтқаным жөн болар. Мына Ақсәуле Сейдімбектің Күйші Жүре деген кітабында жазылғанда
Абылайдың 10-нан асым күйі болған екен. Ол кісі сол 18-ші ғасырдағы мықты күштерін бірі болған. Әрбір күйінің өзінің тарихы болған. Ол күйдің құндылығы халықтың жүрегінде жетіп отырған. Мына соңғы бір жорығында жаман түс көреді ғой, Бұқар жоғы жортқан. Содан кейін қайтарында отырып, қайран елім деген сосын тағы да екінші күйі бар, сол екі күйін шығарып, қолын кейін қайтарып, өз аз қолымен кейін қайтады ғой. Сонда жаңағы алдыңғы жасақ, жаңағы күйді келіп елге орындағанда, жаңағы Абылайдың бәйбішесі мен елдің ақсақалдары айтқан екен. Мына күйді шығарған жаңағы Абылай енді елге келмейтін анық жаназасына дайындала берді деді. Күйінің құндылығы, күйінің жаңағы халықтың жүрегін жетелдігі сонда болған. Сонымен қатар оның жаңағы өзінің батырларына деген көңілі. Мысалы Баян батырға арнап Шаңды жорық деген күй орындаған. Шантай деген Қанжығалы Бөгенбай батырдың қасында жас батыр болған. Сол кісіге Торы жетім деген күй орындаған. Ол күйдің шығу тарихы Шантай батыр бір жорықта 500 адаммен 10,000 үйлі қалмақпен соғысып, сонда қайтыс болғанда Абылай естігенде Шоқан кітабында жазады. Абылай жылап жіберді. Қайрауды тілемейтін қайран қара семсерім ай жоғалдың деп. Одан кейін жаңағы қайтқан батырдың атының құйрығы мен жалын жаңа баяғы үлкендер кеспе деп ататын. Соны кесіп жаңағы жылқыға қосып береді екен. Келесі жылы астында сояды екен. Соны жаңағы бір арасында бір жиналыс болғанда ханның кеңесі болып. Сонда жаңағы аттың дүбірі шығады. Сонда Абылай айтады, ей мынау кім бейбастап ханның ордасын атпен шауып келген деп. Сонда жаңағы бір төлеңгіт шығып айтқан екен, бұл жаңағы Жантай батырдың аты ғой, иесін іздеп жүрген деп. Сонда Абылай қасындағы домбыра салып айтқан екен, ай жануар-ай, сенің ең бізге керек болып отыр ғой деп, сол Торы жетім деген күй шыққан екен. Сіз атаған енді деректер бұл. Бұл деректер. Осы бізді жаңағы неге насихаттамаймыз? Абылайдың осы күйін де айтпаймыз. Неге біз телевизиядан, радиодан ол күйлерді бермейміз? Ол күйлер тартатын кісілер бар. Ана жаңа Сейдімбектің кітабында бар, мына Балқаш қаласында тұратын бір күйшінің атында жазып кеткен. Бұл деректер оқулықта немесе жоғары оқу орындарының бағдарламасында жоқ қой негізі? Күйге байланысты. Бұл деректер әзірше оқулықтарға кіре қойған жоқ. Бірақ соңғы кезде көп айтылып жүр Абылайдың күй жазғаны. Енді осыған байланысты мен Абылайдың тұлғалығына бір мынадай тұрғыдан қарасам. Қалай дәлелдеуге болады, қалай көрсетуге болады? Менің ойымша Абылайдың кереметтігі сонда жатыр. Осы Абылайдың хандығынан кейін патша үкіметі қазақ даласында Абылай сияқты қазақ хандары пайда болады дегеннен қауіптеніп, қазақ хандығын құртуға, қазақ хандығын жоюға бар әрекетін, бар күшін салған сияқты. Дәл осы тұстамыз студиямызға келесі қонағымызды шақырып әңгімеге араластырсақ дейміз. Алдымен арнайды әзірленген бейне материалды тамашалап алайық. Зер салсақ экранға. Бұл бейне қылғалам шеберінің қиялынан, ізденісінен туған шығарма. 90-шы жылдардың басында тарихи тұлғалардың кескіндерін салу байқауында жеңіп шыққан портрет. 20 шақты қылғалам шебердің еңбегінен үздіктеп танылған суретші Жұмақын Қайранбаевтың бұл туындысы тәуелсіз қазақ жұртына Абылай ханның образын қалыптастырды. Кино, телебағдарламада да осы кескін хан бейнесін көрсетті. Бұл тарихшылар мен деректі құжаттар негізінде салынған сурет екен. Алайда мұның көшірмесі көбейіп бірнеше түрлі Абылай өмірге келді бүгінде. Хан портретін бірізге түсіретін уақыт жеткен жоқ па? Сонымен студиямызға Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері суретші Жеңіс Кәкенұлын шақырып алайық. Жеңіс мырза, енді сізден осы бейне сюжетте көрсетілген Абылай ханның образын портреттік түрде халыққа жеткізген суретші туралы сұрағымыз келіп отыр, иә? Енді бейне сюжетте айтылды ғой, сол сәтте тарихи тұлғалардың бет бейнесін анықтайтын конкурста жеңімпаз болған сурет деп. Осы жөнінде айтайық, Жұмахан Қайранбаев ағам сұрау. Рас, біздің Абылай хан бабамыздың образына ең жақын жеткен, менің пікірімше, енді жалпы суретшілердің, кәсіпқой суретшілердің пікірінше, бұл Жұмақын Қайранбаев. Алматыда қазір өнер Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында сабақ береді. Сол кісіге 1993 жылы Мәдениет министрлігі тарапынан үлкен конкурс жарияланды. Осы біздің билеріміз бен хандарымыздың образына сомдауында. Сол кезде мен енді несін көрсетейін, осы мына картина арқылы сол бәйгеде Жұмақын Қайранбаев. Бірақ бұл жиынтық образ ғой, иә? Мен артынан айтайын. Қандай критерийлер бойынша осы портрет жеңіп шықты. Ал енді ол кісі негізді қалай алдыңызды мен ол кісіден сұрағанымда 44 жылы
Германияда атақты Салихтин Айтбаев суретші ағамыздың ағайыны болып келетұғын атын ұмытып отырмын. Айтбаев ағамыз осы ең бірінші рет қағазға түсірілген Абылайхан бабамыздың образын жасаған, картинасын жасаған. Өзі ақын кісі болған. Енді ол кісі портреттік нұсқаны мен ойлаймын Шоқан Уәлихан бабамыздың алған ғой деп. Ал мына суретші мына Жұмақын Қайранбаев ағамыз сол 44-ші жылғы Айтбаев ағамыздың жасаған образы арқылы келді осыған. Сосын тағы да бір дерек мынау Мұхтар Құлмұхаммед басы қасында жүріп Түркістанда жатқан бабамыздың сүйегін антропологиялық неге келтірді. Портреттік нұсқасын жасатуға күш салды. Сол нұсқаның өзін осы кісі жаңағы суретіне негіз және бір негіз етіп алды. Сосын енді Құдайға шүкір бабамыз туралы өте аңыз деректер өте көп, соны өзінде мақсат тұтып алды. Сосын ол бір ғана сол жаңағы көрсеткен плакат қалпында тоқтап қалған жоқ. Оның кейінде қаншама рет салт атты, хан деген тақырыпта көптеген осы Абылайхан бабамыздың образын жан жақтан аша түсуге күш салды. Ол кісі біздің отандық бейнелеу өнерінің ғана емес, шетелдінде сол суреттің қыр сырын, пропорциялық мүмкіндіктерінің барлығын игеріп келген кәнігі суретші. Бірақ аға, егер жай ғана қарапайым көрермен ретінде қарайтын болсаңыз, иә, Әбілқайыр бабамыздың суреті мен осы Абылайханның суреті кішкене бір-біріне ұқсас келетін сияқты. Жалпы көптеген азаматтардан естіп жүрмін, осы хандардың портреттері енді жиынтық образ болғандықтан бекен. Хандардың, билердің, бір-біріне сәйкес, бір-біріне кішкене ұқсас. Негізі бұл антропологиялық жаңағы не табылғаннан кейін бұл кісінің суретшінің артында негіз бар деп есептеймін мен өз басым. Ал сол мүмкіндікті өткен жылы осы біздің астаналық сарайларға да бейнесі қойылу керек деген принциппен үлкен ақша бөлініп, біздің тәуелсіздік сарайында кәдімгі Жұмақым Қайрымбаевтың тағы да қан көтеру дейтін үлкен несі суреті жарық көрді. Сондықтан Түркістанға жақындаған сол кісі деп есептеймін. Жақсы. Мына көшірме суреттерді тоқтату керек деп ойлаймын. Себебі мынау 1698 жылы салынған Испанияның суретші Хуан Харес деген. Ол да мына 3000-дің біреуін салған әйтекені. Ол суреттер бар. Керісінше біз бір солғын түрде бір шаршаған шалдың суретін салып қоямыз. Ал Абылайханға келетін болсақ, шын мәнінде ол тек қана мына Петр Перелердің ескерткіштері тұр ғой қандай. Анау талқының асуындағы жорықтардың мысалға жоспарын әзірлеген. Сол батыр бабамызды мысалға Алматыдағы ескерткіші бір биенің үстіне отырып алып, көрші ауылға бара жатқан бір шалдың келбетін келтіреді. Ерекше болуға тиісті. Ол ұшқын болуға тиісті. Қазір керемет қой суретті. Міне осының бәрін тартымды қылып ұрпаққа беру керексе. Біз тәуелсіз сананы қайтып қалыптастырамыз. Түсініп отырсыз ба? Сондықтан да мына бүкіл тарихшылардың барлығы, әсіресе тарихшылар, үлкен зерттеуді қажет етеді. Өйткені Абылай басын тасқа да тауға да осы халық үшін соғып ұлттың басшысы атанған. Ол бес қару бойында қолбасшы болған. Шын мәнінде жаңадай жекпе-жекке шығып жауын талқандамаса халық мойындамаған оны. Міне сөйтіп мойындата білген біздің қайраткеріміз ғой, тұлғамыз. Міне осылардың бәрі суреттенде ескерткішінде тұнып тұру керек. Біздің антропологтар, тарихшылар біртінде жасырын түрде Абылайдың сүйегін тауып алдық Түркістанның қасынан, бүлдірезімен күретіп тастаған. Соның ертеңіне Герасимовтың тәсілімен біздің жақын ғой медицинаға. Абылайдың суреті мынау бейнесін жасады. Анау питикантроп Абылай емес. Питикантроптың бейнесі. Оған сақал жапсырып, мұрт жапсырсаң да сұстылық Абылайдың жоқ. Білдіңіз бе? Енді мынау Абылайға қараймын, мына жерде шежіреде тұрған. Ол да Абылай ғой. Анау да Абылай. Сосын жаңағы жүлді алған айырқалпақ киген Абылай. Бір сурет қалу керек ұлтты тәрбиелеу үшін. Күнде өздері білетін Абылай қандай Абылай? Расында мына жерде басқаша, иә аға, мына жерде енді мүлдем басқаша. Иә, Жеңіс бауырым дұрыс айтты. Абылайдың образын қазір әртүрлі художниктер, суретшілер салып жүр. Бірақ ішінде ең білімі жоғары Мәскеуде академия бітірген Қайрымбаев Жұмақын ағамыз жақсы теңдесі образын жасады. Мына сурет қазір көрсетті, экранда көрсетті, сол бейнеден көшірілген. Оның жаңағы шеберлігі ақсап тұр оның қасында. Тағы да басқа художниктер салды. Бірақ мен өзім ойлаймын, екі суретші, ол Москвада академия бітірген Жұмақын ағамыз бен жаңағы иллюстратор кім бар ғой? Ағамсалты Дүзелхан. Дүзелхан бауырымыз.
Осы екі жасаған художник. Өте шеберлігі, өте жоғары суретшілер. Осылардың ғана жасаған бейнесін алу керек, қалғанын бәрін құрту керек. Мысалы, ана суретте қараңызшы. Ана. Тіпті енді ауылда бір клубтың қасында мектепте бір самоушка художник. Осындай плакат шығарғанда соның, мысалы, жаңағы Жұмақын ағамыздың суретін әкеліп қоюға болады осы жерге мысалы. Қайдағы бір суреттер, талғам жоқ бізде. Сосын бір нәрсе айтайын. Біз осы хабарды пайдаланып, жалғыз Абылай хан емес, біздің үш биіміздің суретінде қалай жасалғанын білемін мысалы. Мысалы, суретшілер әртүрлі болады. Мысалы, Тоғысбаев үлкен Цветовик авангард суретші, ол портретист емес. Кезінде Шерхан ағамыз барды, мына үш бидің суретін салды деді, ол кісі карандашпен салды деп еді, газетке басып еді. Сол күйі сол принятие кәдімгі қабылданып кетті. Дұрыс емес. Қазір сол суретшілер ана жерде мына жерде сол салған кезде әйтеуір анатомиясын дұрыстап басқа қылып енді бір икемге келтірді. Бірақ сондай ұлы тұлғалардың суретін салатын кезде мемлекеттік мына мәдениет министрлігінің жанында мысалы ескерткіштердің бәрін қарайды, комиссия бар. Сол сияқты комиссия, терминология комитеті бар, әрбір сөзді орнықтыратын. Сол сияқты сол комитетте осы ұлы тұлғалардың бейнесін конкурс жариялап, білікті суретшілерге салдырып, соны білікті суретшілерден құралған, олар чиновниктерден емес, білікті суретшілерден, мәдениет қайраткерлерінен құралған комиссияға талқысына салып бекіту керек. Содан кейін оның бәрін кім оны искажать етеді, бұзатын болса, оған штраф салу керек. Айыппұл салу керек. Бір ғана мысал айтайын. Мысалы, тарихтан бір ғана. Осы тұлғаларды салуда мысалы, мемлекет мысалы, жақсы мысал келтіруге болады. 39-40 жылдары Амангелдінің образын жасау үшін конкурс жариялаған. Сонда қанша суретшілер Абылай ханның Амангелдінің образын жасады. Сонда Абылхан Қастеев сонау Торғай даласында бар. Жүздеген Амангелдінің ұрпағы деген туысқанымын, інісімін, бауырымын деген адамдардың бәрін көрген адамда турмын әксіге ұқсайды деген кісілердің бәрін салып ішінен жиынтық қазіргі бізге әбден жатталған Амангелді образын жасады. Сонда әлі Жангелдинді көрдің ғой. Сол келіп ең соңында осы жеңген кезде ол кезде бір жоғарғы советтің төрағасының орынбасары ма, төрағасы ма Жангелдин көріп айтып дейді. Ай мынау Амангелдінің нағы өзімен көзім көрген деп. Сол сияқты болу керек. Енді қазақтың осындай жағдайда келуіміз керек. Сосын да кітаптарды ашып қарайын. Оқулықтарды қарасаң, Абылай ханның суреті анда мындай, мында мындай, түрлі-түрлі болып жүр. Ол болмайды. Содан кейін мына басында қалпақ қайдан шықты? Біресе мынандай болып шығады. Мойындағы мына ілініп тұрған қарғы нәрсе не ол? Ол патшаның кигізіп қойған бірдеңесі ме? Или патшаның сол кездегі патшалардың мойнына ілетін бір белгі ме? Осының бәрін этнографтар анықтап, осының бәрін тазарту керек мысалы. Жақсы, бәрекелді. Енді қазақтың дарынды тұлғалары біздің аталарымыздың тек қана образдық бейнесі емес, негізі тұлғалылығы қазіргі ұрпаққа жетуі тиіс. Енді осы жағынан да келейік. Біз Абылайды қалай танып жүрміз дейтін сауал. Орыс халқының князьдіктері бар, Киевтің, Мәскеудің, Псков дейді. Бір-бірімен мысалы қырқысып атты. 300-дің баласын бір-бірімен соғыстырған жоқ. Бұл хандықтардың бір құндылықтары. Және барымта анау мынау болса да оның тұтастығын сақтай білді. Сондықтан да бұл хандарымызды ұрпаққа солай өнегетіп көрсетуіміз керек. Бұл азаттық жолындағы мысалға. Бүгінгі таңда жетіп отырмыз ғой. Әлде мәселе бар. Керемет саясаткер мысалға. Батыр есебінде, тұлға есебінде оны бір рудың, я тек қана төренің деп бөле жара емес. Тұтас, жаңағы комиссиялар ортақ дұрыс. Болмаса менің бабам маған ғана ұқсаған деген емес. Ол кәдімгі шындық қой. Сөйтіп біз тұтастануымыз керек ұсақтанудан гөрі. Сондай бір комиссиялар тарихшылардан құралу керек, сұрыпталу керек, олардың бейнесі болсын. Біз сондап осы тәуелсіз сана қалыптастырған ел есебінде тарихымызды қайта қарауға тиістіміз. Бұған қайта терең үңілуге тиістіміз. Келбетін қарашы қандай дем салған. Мына суретке. Осыны ұқсау керек. Аға қараңыздаршы, кенепке түскен суреттерде мысалы орыстың бірінші патшасының мысалы қолына балта ұстап жүрген, иә, кеме жасап жатқан немесе шайқастың арасында жүрген сурет кездестіреміз, иә. Кәдімгі ұрпақ сол суреттер арқылы мәлімет алып өзіне қажет дүниелерді алады. Ал енді Абылай хан десе, біз портретінің өзіне әлі келісе алмай жатырмыз да, қандай болған. Осы жерде мен бір айта кетейін деген тарихшы ретінде. Бұл Абылай ханның биылғы 3 жылдық мейрамында біз Абылай ханды тек қана қазақ халқының емес, бүкіл жаңағы сол маңайымыздағы көршілер мойындайтын дәрежеде танытуымыз керек. Бұл жөнінен орыстың ұлы тарихшысы 19-шы ғасырдағы Бартольд деген академик болғанша былай деп айтады.
18-ші ғасырдың ортасындағы Орта Азиядағы ең беделді хандардың бірі Абылай болды дейді. Сонда мен айтар едім, біз Абылайдың бейнесін жасағанда көбінесе нақты тарихи мәліметтерге де енді мойындай бермейтін біз ауызекі жырлардан солардан алып жүрміз. Екінші мәселе, мысалы Абылайдың соңғы кездегі жаңа айттық қой, біз үлкен өзі ұғып елді біріктірудің жолы бұл экономика екендігін біліп, ол өзінің халқын отырықшыландыра бастаған. Соның кейін барып Абылайдың жаңағы жаугершілік саясаты, осының барлығын біз қазір көбінесе мына мұрағат құжаттарын іздеуіміз керек. Соңғы кезге дейін кеңес одағы тарағанға дейін біз тарихшы ретінде біз Мәскеудің архивінде болды, омбының барына болдым деген сияқты. Сонда Абылай мен кенесары туралы сұрасаңыз, осы жоқ деп бермейді. Мен айтар едім, биылғы мына тарих жыл деп жатырмыз ғой, мысалы өзіміздің қайтадан қарап отандық тарихымызды. Мен осы тұрғыда қазіргі тарихшылардың алдындағы міндет, әсіресе Қытайдың, Ресейдің, Орта Азияның мына сол архивтерінен қарап, бүкіл әлем танитындай, Шыңғысханды мысалы бүкіл әлем танып отыр, себебі тарихи деректерді молынан беріп жатыр. Сол тұрғыда Абылай тек қана қазақ халқының ғана емес, сол бүкіл адамзаттың Абылайы, басқа жаңа көршілеріміз мойындайтындай тұлға жасау үшін жаңа айтып отырмын, не жетіспейді деп. Нақты тарихи деректерді молдандыруға осы біздің тарихшылардың міндеті. Өмірден өткеннен кейін барып жаңағы соғыс басталды, бүкіл бекеттерін салып қырғын, мысалы кенесарының шайқасатына, соның келісім шарттарының бәрі күшін жойған. Өйткені Абылай көзі тірісінде оның бәрін ұстай білген тұлға. Шынымен солай ғой, мысалға арпалысып жүріп. Енді осы жерде Януш Кевич деген поляктың бір үлкен жер аударылып келген бір азаматы бар, осы Астанада көшесін атады ғой. Сол былай деп жазады: мына 18-19 ғасырдың басында дейді, мына кімді көреді ғой, ана Құнанбайдың ауылында болады. Сонда былай деп айтады: Абылайдың есімінің құдіреттілігі сондай дейді, Қытай мен Ресей үкіметі жарыса Абылайдың, одан кейін кенесарының ұрпақтарына дейді әлі күнге дейін сыйлықтар беріп тұрады дейді. Көрдіңіздер ме Абылайдың сондай бейнесі? Жақсы әке, ұрпаққа қыр жазып деген сияқты. Шежіре деп жатыр, басқа деп жатыр. Қазақ Қытай енді ру көп қой, бәрі шежіре жасап. Оның енді пайдалы жақтары да бар, зиян жақтары да бар. Бірақ ойлаймын, осы шежіре қуа бергенде жақсы емес. Дұрыс айтасыз. Мен айтар едім, жаңағы Шыңғысханның ұрпақтары деген сонша нелер тарап жатыр. Мен мысалы өзбекстандықта өзбектермен көбірек араласамын, барып тұрамын. Соларды қарасаңыз, Ақсақ темірді ешқандай, осы Ақсақ темір қайдан шыққан, осы Ақсақ темірдің несін таратқан, сендер осы кітап шығардыңдар ма бірдеңе десе, жоқ, қаққа жетті, ол өзбек дейді. А бізге келсек, бөлініп тұрады қазақтан. Осы жақсы емес. Абылай ханның қазақтың арқасында Абылай хан болды, Абылай ханның арқасында қазақ қазақ болды деген сияқты нәрсені тең ұстауымыз керек. Біз бөлініп жатырмыз. Енді сіздің бір сөзіңізге келіспеймін. Иә. Келіспейтінді айтайын. Шежіре қуа берген жаман деді. Жаман деген нәрсе емес, бірақ таразға салып қарау керек. Қазақ баяғыдан бақалдап қойған, жеті атасын білмеген жетесіз деп. Жоқ, ол нәрсе дұрыс. Тіпті қыз алысу, қыз берісуге келгенде қазақтың 300-ге бөлінуі, руын білуі, шежіресін жинауы үлкен ұлтты сақтайтын. Бірақ біз әлі тұтас, біз әлі бір тайпалық нәрсе психологиядан шыға алмай тұтас халық бола алмай отырғанымыз мына өзбекпен салыстырғанда. Осындай нәрселер кедер келтіріп отыр деп ойлаймын. Мына өзбектерден барып сұраңыз, оларда өзбек деген халық Қыпшақтан, Қоңыраттан, басқадан рулардың бәрінен құралған. Бұна қарап отырсаң, бірақ өзбек қанысы өзбек болды, әлі тұтастай. Олардың барып сол сияқты сол дәрежеге жетуіміз керек. Бәрекелді, енді біз осы сәтте Абылай ханды бүгінгі ұрпаққа таныту мәселесіне байланысты әңгімемізді өрбітейік. Олай болса, ортамызға Назарбаев зияткерлік мектебінің тарих пәнінің мұғалімін шақырайық, Бекзат Несіпов. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз, Бекзат мырза, студиямызға. Қош келдіңіз. Өзіңізден сұрайық енді, иә, қазір ұрпақ Абылай ханды қалай танып жүр, және Абылай ханды жете тану үшін тағы да қандай қосымша материалдар, мәліметтер қажет деген? Оқушылар Абылай туралы, Абылайдың заманына қатысты тақырыптарды жақсы көреді. Өйткені оқушылар сондай тұлғаларға ұқсағысы келеді, үлгі қылады, өнеге қылады. Ал енді оқушыларға дәл қазіргі кезде Абылайды әрі қарай танып білу үшін не істеу керек? Мысалы, менің өзімнің ойым бойынша көлемді Абылайға қатысты шығармалардан көрі бір кітапшалар түрінде шығарған дұрыс болатын сияқты. Ол егер де түрлі түсті болса. Сосын екінші жағынан менің ойымша мысалы Абылай туралы бір журналдар шығарылса, және ол түрлі түсті болып, оның ішіндегі берілетін материалдар қысқа берілсе, онда оқушылар оны қызығып оқиды және жақсы қабылдайды.
Мына Алексей Толстойдың Велик Петр Великий деген кітабымен орыстар Петр Тайн. Сондықтан уақыт келді. Абылай ең көретін балалардың қызығып кино. Сондықтан 7 серия, 8, 10 әдемі ана түркілер мен кәрістер киноларын көре беріп, олар да өздерін қараңыздар, түр-түр кәрістер өздерінің нелерін насихаттайды. Соны көріп аламыз. Сондықтан уақыт келді. Біліміміз де жетеді. Еркін еліміз жаңа айтпақшы. Мына қаржылық жағы да жетеді. Абылайдың сол жаңа үлкен тұлғасын кинода шығарып. Екінші, сол бір сөз болып жатыр екен, Көкшетауда үлкен ғалым Әбуев деген кісі айтып жатыр. Мына Шучье қаласында дейді. Шындығында да барлығымызға сын ғой, енді айтамыз кетеміз, 3 жылдан кейін қайтып ұмтылады, 4 жылға ол кім бар кім жоқ. Үлкен қаланы сол Шучье Шортанды қаласын Абылайдың атына беретін кез келді енді. Міне, вот осыны айтып жатыр. Қандай ұсыныстарыңыз бар? Аха. Қазір енді Абылайханның бейнесін танытуда, тұлғасын танытуда енді ұлттық патриотизмді қалыптастыруда киноның рөлі ерекше, телевидениенің рөлі ерекше, бейнелеу өнердің қай саласының болсын орын рөлі ерекше. Соған лайықтап, мысалы Ілияс Есенберлиннің романдар жазды, ол кісі совет дәуірінде жазды, Абылай хан намаз оқыған, басқа қылған, оның пәленбай әйелі болған, қарым қатынас, оған жаңаша романдар жазылу керек, мемлекет соған жағдай жасау керек, жақсы повестер жазылу керек. Қазір жазылып та жатыр, бірақ бір қырынан болмау керек. Ол қақ пенде ретінде қандай кемшіліктер жіберді, қарапайым соны жан жақты көрсету керек. Кинода да солай болу керек. Сонда адамдардың санасына, халқымыз санасына Абылай бейнесі бұрынғыдан да жақындап бейне түседі. Қандарда да қандар бар, заманаменен заңғарлар, тәуелсіздік таң атып қайта туып жанданған. Ақиқатын айтайын, шындықты айтсам шамданба, шындық қана шырылдап қарақылды қақ жарған. Батырда да батыр бар, ақында да ақын бар, тегіне тартып ұл туар, анасын тапсаң асыл жар. Қаншама текті десең де алыс кетпес шатырдан, бабалар айтқан сөздерді айтатын менің қақым бар. Асылға айтып аттығып саптасаң сөзді шатылма, сар алтындай саралап сөз маржанын шашылған. Алдарыңа тартайын сонау өткен ғасырдан, дәуренің жүрген шақтарда достарың шықпасқа сыңнан, жаныңнан сипап таппайсың ұшқанда бақыт басыңнан. Көргенім менен түйгенім егіз татқан жасымнан, күн үшін басты имегін бетке айта біл жасырма. Күндердің күні болғанда батырлар керек қорғанға, батырлар елін қорғаған замана болса қапылған. Алланың жолы ақиқат, мен емес оны ұсынған. Отанды сүйу иманына дөп басып айтқан мұсылман, көлгірсіп сөйлеп көпірме топ бастай біл тосыннан, көпке көсем болмаған көлеңкесінен шошынған. Абылайдай бабалар, бабалар батыр даналар, шықпасын десең санадан, дүбірлі тұлпар тұяғын тыңдайық дархан даладан. Қылышын қанға қандырып, жекпе жекке жараған, найзасын көкке суарып, жыртығыңды жамаған, жауды көрсе қамаған, қайыспайтын қаранар, асылдың болар сынығы артыңда ұрпақ тараған. Бәйгеге тігіп бастарын, жаншылып жаны жарадар, арыстары өтті алаштың азаттық жолды қалаған. Тәуелсіз бүгін ел болдық, сан ғасыр өтіп арадан, көк байрақ көкке көтердік қазағым ел боп жаңадан. Ей ұрпақ, сенің парызың отанға болу ағадал, бірліксіз тірлік түзелмес, шығармай бір бас жағадан. Жанымнан арым садаға, артық айтсам шамадан, Абылайға тартып арқусын шырытып түскен шаранан, халқына қамқор ерлерге жар болғай Аллах тағала. Бәрекелді, көп рахмет. Қосыңыз, я хотел бы две реплики только сказать. Я прошу прощения, что я, к сожалению, вот, вот так, история такова. Это сегодняшний день, что исследователи, к сожалению, не владеют своим родным языком. Это тоже плод нашей истории, подлинной истории. Абылайхан и история Абылайхана – это во всемирной истории не одна страница, а целая глава. И об Абылайхане хотят знать во Франции, куда вот мы с Распе Казыновичем приглашены для того, чтобы выступить перед европейскими учеными, исследованиями, перед экспертами ЮНЕСКО, которые наблюдали нас и в Монголии, и в Академии наук России, давали все возможное, и критически, совершенно верно здесь были высказаны, и по изображению, и в этой шежере очень много где-то, возможно, есть ошибок. Надо много дополнять и искажать. Но на первой стадии, надо собрать, а потом гранить. Для того, чтобы зайти до бриллианта, мы должны собрать труду. Вот чем мы и занимаемся. Спасибо за внимание. Көп-көп рахмет. Ғылыми зерттеулерге келетін адамдар қазақи ойланып, қазақи тұрғыдан келу керек. Группа исследователей казахстанских, казахских, посвященная 300-летию, издала эту книгу недавно. И мы сейчас ее переводим на казахский язык. Скоро она должна быть в книжных магазинах. Қазақстан ханы и их потомки, посвященный 300-летию Абылай хана. Біздің әріптестер осы жерде қонақтар өздерінің өлеңдерін, кітаптарын көрсетіп отыр ғой. Бірақ өкінішке орай осылардың барлығысы жетпейді.
оқырманға көп уақытта жете бермейді. Мысалы, мемлекет тарихи институтын айтып кеттіңіздер. Біздің мемлекет тарихи институтының ғалымдары жаңа кітап шығарды былтыр. Қадығы, қалыптасуы, құрылуы, күйреуі деген. Өте аз экземпляр. Біздің авторлар жазды, бірақ олардың енді авторлық құқы мүліктік құқыққа сәйкес келмейді екен. Енді авторлар жазып шыққаннан кейін типография, баспа бөлімдері мүліктік құқыққа. Олар енді ол кітаптар қажет болса шығарады, қажет болмаса шығармайды. Міне осындай бір кедергілерді біз айтуымыз керек, оны білуіміз керек. Осы тұстан бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз. Ең бастысы Абылай хан тәрізді біздің қазақтың ұлы тұлғаларын танып біліп қана қоймай, соларға ұқсауға тырыссақ дейміз. Абылай хан қашанда алаштың мақтанышы, ұлыларымызды ұлықтау біздің ұлықтығымыздың белгісі болса екен дейміз ағайын. Аман болайық, назарларыңыз бізде болсын.